Әрлігеш құрметті көрермен, тікелей эфирде Жетісу облысының қорытынды жаңалықтары. Студияда Әсел Ошан, сурды аудармада Айгүл Жұмаш қызы. Тұрғындар назарына бүгін Жетісу облысы аумағында жер сілкінісі тіркелді. Зілзала өте сала өңір басшысы Бейбіт Исабаев жедел штабтың отырысын өткізді. Төтенше жағдайдың басшысы Нұрлан Бекбосыновтың ақпарынша жер сілкінісі қуаты 2-3 балл. Зардап шеккендер мен залал келген ғимараттар жоқ. Халықты құлақтандыру дабылсыз, бірақ түрлі байланыс құралдары арқылы жеткізілді. Өмірлік маңызды нысандардың әлеуметтік, өнеркәсіптік және гидротехникалық нысандарға мониторинг жүргізілді. Олар тегіс штаттық режимде жұмыс жасап тұр. Аймақта жедел желі, телефон байланыс үздіксіз. Облыс әкімі төтенше жағдайлар, полиция департаменті, жергілікті мемлекеттік органдарға төтенше жағдайларға дайындығы мен шұғыл іс-қимыл алгоритмін қамтамасыз ету бойынша нақты тапсырмалар берді. Тапсырмаға сәйкес өңірлік төтенше жағдайлар құрылымдары күшейтілген жұмыс режимде көшті. Жер сілкінісіне қатысты орынсыз дүрлікпеуге шақырамыз. Ақпараттарды тек ресми дерек көздерінен ғана алуларыңызды сұраймыз. 2024 жылғы 4 наурыз күні 11 сағат 22 минутта Қазақстан Республикасының аумағында жер сілкінісі тіркелді. Жер сілкінісінің эпицентрі Қазақстан мен Қырғызстанның шекарасында Алматы қаласынан оңтүстік бағытта 31 шақырым қашықта орын алды. Талдықорған қаласында 3 бар жер сілкінісі сезілді. Әр облыстың аудандар мен қалалар бойынша жағдай нақтыланды. Оның нәтижесінде қираған ғимараттар және зардап шеккен халық жағдайлары анықталған жоқ. Жалпы Алматы қаласында тіркелген жер сілкінісінің күші 5 балл деп бағаланып отыр. Хабарлама 11:22-де тіркелді. Эпицентр қаланың оңтүстігіне қарай 31 шақырым жерде орналасқан. Табиғи апатқа байланысты шаһарда дабыл қосылды. Төтенше жағдайлар министрлігі сейсмологиялық бақылау және зерттеу ұлттық ғылыми орталығы жер сілкінісіне қатысты қосымша ақпарат өңделіп жатқанын хабарлады. Ал әлеуметтік желіде жер сілкінісінен кейін видеолар тарады. Алматыдағы кейбір көпқабатты үйлердің қабырғалары қақырап, кейбір шыны ғимараттардың терезелері шытынапты. Сабақта отырған студенттердің де абыр-сабыр күйлері әлеу желіге әпсәтте тарап кетті. Жер дүмпуінің магнитудасы 6.1, ал тереңдігі 10 шақырым. Бұл жолы қалада апаттан соң хабарлау жүйесі жұмыс істепті. Жүйе арқылы тұрғындарды жарық, газ және суды өшіріп, қажетті құжаттар мен киім, азық-түлікті алып далаға шығуға шақырды. Қысқаша қауіпсіз орындар нұсқалды. Алматы қаласы төтенше жағдайлар департаменті басшысы Нұрлан Атығаев та тербелістен соң жұртты сабырға шақырды. Қала бойынша 384 қабылдау пункті барын хабарлады. Жұртқа кешке дейін арнайы орындарда болуға кеңес берді. Құзырлы орындар тек ресми ақпаратқа сенуге шақырады. Байбаламға бой алдыру өмірге қауіп деселейді. Ернұр Медет, Рахат Ахмадиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Биыл Қазақстан Республикасы мәслихаттарының құрылғанына 30 жыл. Аясында халық аманатын арқалаған нәзік жандар тақырыбында мерекелік кездесу өтті. Онда барлық деңгейдегі депутат қыз-келіншектерді облыс әкімі Бейбіт Исабаев құттықтады. Сайлаушылармен жиі жүздесіп, халықтың көрген проблемаларын әкімдіктермен бірлесіп шешуге атсалысып жүрген жандарға құрмет көрсетті. Нәзік жандардан құралған мәслихат депутаттарының жиыны ерекше көрмеден басталды. Әйел депутаттарының өз қолымен жасап жүрген жұмыстары көпшілік назарына ұсынылды. Халықтың өмір сүру сапасын жақсартуға, мүмкіндігі шектеулі азаматтардың ортаға бейімделуіне, шағын және орта бизнестің дамуына, экология салалары бойынша туындаған өзекті мәселелерді көтеріп жүр. Олардың оңтайлы оң шешімін табуына жұмыс атқарып жүрген халық қалаулылары бас қосты. Депутат Бұқара мен биліктің арасындағы алтын көпір, өзі сайлаған өңір тұрғындарының мүддесін қорғайтын халықтың өз ішінен шыққан өкілі. Бүгінгі 30 жылдық мерейтойымен тұспа-тұс келген халықаралық әйелдер мерекесімен облыс басшысы Бейбіт Исабаев құттықтады. Ақжарма жылы лебізін білдірді. Жетісу әкімі бір сөзінде аналарға деген құрмет қашанда жоғары болу керек дейді. Себебі ана қашанда ел жұрттың бірлігін, ағайынның татулығын, ұрпақтың саулығын ойлаған. Әйел ұлт ұстыны, отбасының ұйтқысы екенін баса айтты.
көптен бері сіздердің облыстық деңгейдегі мәслихаттардың көтеріп келе жатқан мәселесі бұл облыстық мәслихаттың деңгейін көтеру болатын қатысы емес төрағасы болып сайлау бұл жүзеге асты. Тұрақты комитеттеріңіз освобожденный босатылған міндетті түрде жұмыс істейтін болды. Депутаттардың полномочиясы дейді ғой жаңағы. Ол кеңейіп отыр. Қазір өздеріңіз байқап отырсаңыздар, депутаттар тек қана облыстық, бұрынғыдай облыстық бюджетті қол көтеріп әлгі бекітіп отырмайды. Тарихқа көз жүгіртсек, 1994 жылдан бастап мәслихаттар өз жұмысын бастады. 7 наурызда мәслихаттың алғашқы сайлауы өтті. Ол елдегі бәсекеге қабілетті алғашқы сайлау болып, қоғамда демократияландыру үрдісін жеделдетті. Мәслихаттар нақты заң шеңберінде жергілікті халықтың еркіндігі мен ерікті сәрекет етуін қамтитын мемлекеттік органдардың өкілеті ретінде функцияға ие болды. Бүгінде Жетісу облысында 159 депутат болса, оның 36-сы әйелдер. Бір жылдың ішінде атқарған шаруаларымыздың барлығыне өзіміз нәтижесін шығарып, қандай жетістіктерге жеттік, сайлаушыларымыздың ойынан шықтық па? Арғырайда біз халықтың жаңа Қазақстан құрудағы жұмылдыру, халықпен бірге бірлесіп, өзекті мәселелерді шешу жолдарының барлығын бүгін айқындадық. Және де алдымызға қойған мақсаттарымызды айқындадық. Мәслихаттардың рөлінің осы күнде мәртебесінің артқанын білеміз. Себебі мәслихаттардың бүгінде төрағалары бұрын хатшы деп аталатын болса, төраға деген лауазым берілді. Дөңгелек үстелдің басында тек қана құттықтаулар емес, сонымен қатар халықтың әл-ауқатын арттыруға, тұрмыс жағдайын жақсартуға байланысты көптеген мәселелер талқыға салынды. Енді жалпы атқарылып жатқан Жетісу облысы бойынша жұмыстар өте көп. Соның ішінде мысалға әлеуметтік маңызы бар мәселелердің шешіліп жатқан жағдайлар бар. Әрине бұл өте қуантады. Сондықтан да мына халық қалаулылары, билік және алдыға қойған мақсаттар бірлесе атқарылатын болса, облысымызда жақсы игі шаралар көптеп орын алады деген үміттеміз. Халықтың тұрмыс сапасын жақсартуға бағытталған депутаттық сауалдардың қай-қайсысы да әкімдік назарынан тыс қалмайды. Мерейлі мереке аясында барлық деңгейдегі мәслихат депутаттарының ұйымдастыруымен өңірде қайырымдылық, мәдени және спорттық шаралар өткізіледі. Айым Сансыбаева, Жасұлан Шынген, Жетісу арнасы, Талдықорған. Жетісу облысының ізгі жүрек иелері анықталды. Мейірімділік керуені атты республикалық байқауға өңірімізден 40 адам өтініш берген. Оның 30-ы іріктеліп жеңімпаз атанды. Екінші орын алған екі қатысушымыз 23 ақпан күні Астана қаласында өткен байқаудың марапаттау рәсіміне қатысты. Ауқымды шара бүкіл Қазақстанды қамтып, ең қайсар, қайырымды, қаһарман адамдардың басын қосты. Ал бүгін Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасында жетісулық 30 қатысушы марапатталды. Оларға алғыс хатпен арнайы статуэтка табысталды. Жалпы жүлдегерлер 7 номинация бойынша бақ сынаған. Яғни ең мейірімді жандар халыққа көрсеткен жақсылықтарын, қайырымдылық жобаларын қорғаған. Конкурс Нұрсұлтан Назарбаев қоры және Қазақстанның іскер әйелдер қауымдастығымен мұрындық болумен ұйымдастырылған. Қайырымдылық шарасының басты мақсаты рухы мықты әрі батырлығы мен көзге түскен ізгі жүрек иелерін анықтап, оларға сый-сияпат көрсету. Еңбегімізге қаратайық, марапатталдық, зор қуаныштамыз, ұлттық құндылықта осындай қайырымдылық жасап, шаралар өткізіп жүрміз. Ата-бабаларымыздан қалған мұраларды дәріптеп жастарға. Сол бойынша жеңімпаз атанды. Мұның кейін одан жүзге тарта мұраны Атабеке мұражайына өткізіп, осыны балаларға, халықтарға дәріптеп жүрміз. Сегодняшний день предназначен. Батырлық, батылдық, ізгілік, мейірімділік керуені республикалық байқауына қатысушылардың әрқайсысының бойынан дәл осындай қасиеттерді таба аласыз. Өзгеге үлгі-өнеге болып, ерлігімен тәнтінеткен, ұлттық құндылықтарды дәріптеп жүрген әрбір жанның өзінің тарихы бар. Бұлар қиналғанға қол ұшын созып, игі іс жасап жүрген жандар. Биыл 6-шы рет ұйымдастырылған мейірімділік керуені байқауы игі істер жасайтын адамдарды анықтауға, халықтың игі бастамаларын жандандыруға және адамгершілік құндылықтарды нығайтуға бағытталған. Сауабы үзілмейтініз, Көксу ауданы Лабасы ауылдық округының тумасы Дәулет Жапуев еңбекші қазақ ауылына мешіт салып берді. Өсіпенген ауылына ел жұртына тартуы. Кәсіпкер бұған дейінде игілікті істерімен ел аузына іліккен. Алла үйін салу үшін көп жылға арманы. Ауылдағы жас буын иманды тірлікке бойы ұйыта жетілсе деген тілек жетелепті. Гүлжанат Мақұлжанова көріп қайтты.
Meşit imandılık uyası. Еңбекші қазақтықтар ашылуына ерте жиналды. Айтарлықтай оқиға кеңестік кезеңде дүрілдеген қызыл ауыл болған. Тәуелсіздік алғалы да үлкен мешіт бұйырмапты. Еңселі ғимаратқа үлкен де кіші де шын қуанып жүр. Дін жоқ жерде береке жоқ дейді мысалға. Вот дін бар жерде береке бар. Мысалға бұл жерде енді қазір жастар өсіп келе жатыр. Бұл енді осы ауылға әте арнап салынған мешіт деп өзім ойлаймын. Осы Алланың разылығы үшін мысалға бәріміз енді ойлаймыз. Бұл енді бұл жерде тек қана менің үлесім жоқ, бүкіл ауыл болып салдық. Енді қаражатын енді әлі ешкім санаған жоқ. Енді Алланың енді алдында салынғаннан кейін қаражат саналмайды деп өзім ойлаймын. Сондықтан енді бәрі риза болсын деп отырмыз енді. Тақыр жерге шөп шықпас. Бұрын бұл жерде кіші мапа мешіті болыпты. Шағын, шаутартқан шағындағы аманаты өмірден өткен соң ұрпағы өсиетіне сай ескі үйдің орнын ауылдастарына беріпті. Ел болып көтерген мешіт 20 жыл тұрды. Жаңарту бақыты Дәулет Жапуевтің еншісіне бұйырыпты. Игі идея имам Малғаждар Жылқышыбайұлынікі. Ауыл халқы қоштапты. Тілекпен білек тоғыстыра қимылдады. Ортақ жетістік. Ораза алдында жұрт жиналып ашылу рәсімін жасады. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Валлаху аллази ла илаха илля ху. Еңбекші қазақ іргелі ауыл, кезеңінде миллионер колхоз атанған. Бүгінде халқы бақуатты, 1200-дей адам тұрады, өзара тату, берекелі. Ауыл тұрғындары өткен тарихты, өнегелі тұлғаларын мақтан тұтады. Жас ұрпақтың да құлағына құйып жатыр. Текті ауыл бұл. Социалистік еңбегері Мәмиля Әлімбаева, академик Кешуіп Сейітқазы, спорт ардагері Әмірбай Ырысқұлов, Қазақстанға әйгілі Әлімғазы Райымбеков, атақты геолог Дубек Дүйсенбеков, профессор Қантай Абдукаримова, академик Алпысбай Сейдахметов, міне біздің ауылдың адамдары. Құдай деген құрғалмайды. Ауылдастары Дәулет Жапуевке қос арғымақ мінгізді. Әлеуметтік жауапкершілігі зор азаматқа риясыз алғыстары шексіз құрметтері. Өзгелерге де тағылым көзі. Қалталы азаматтардың зәулімі қымбат көліктермен емес, халыққа қайырлы істермен ерекшеленгені абзал. Еңбекші қазақтықтар бұл күні құрғайтпады. Ас беріліп 300-дей адам ақ дастарханнан дәм татты. Үлкендер жағы ел жұртын ізгілікке үндеді. Жырдан шашу шашқандар да бар. Иманның басы сенім, тәні намаз. Жүрегі Құран, иманның күмбесі ықылас. Иман сөзі Алланың жал еткенің. Нұр ұшындық өтірік өрге баспас. Аллаға мінәжат қып келіңіздер. Зекет бітір, құдайлық беріңіздер. Бес уақ намаз оқып, ораза ұстап, Алланың барлығына сеніңіздер. Гүлжанат Бақылжанова, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Жетісу облысында биыл 3 жылыту пункті салынады. Құрастырмалы нысандар Шарал, Қабанбай және Жансүгіров ауылдарында тұрғызылып, жыл соңына пайдалануға беріледі. Оған қысты күні жолда қалған жолаушылар жеткізілетін болады. Айта кетейік, биыл өңірде 200-ден аса адамдар қар құрсауынан құтқарылды. Діттеген жеріне жете алмағандар үшін Талдықорған, Қалбатау, Өскемен бағытындағы жолдың өңірге тиесілі аумағында 5 уақытша жылыту пункті бар. Тағы екеуі облыс орталығы мен Көктал ауылында жұмыс істеп тұр. Қазавтожол мекемесінің мамандары жолды қардан тазалау жұмыстарын тұрақты түрде жүргізіп жатыр. Жетісу облысы бойынша 60 бірлік қысқа техникалар бар. Олардың барлығы Көктал жақта, Алматы-Шелек Харгос бар, Алматы-Көктал Харгосымыз бар. Алматы мен Талдықорған ортасы бар, Сарыөзек-Көктал автожол бар. 60 бірлікті жан жаққа бөліп жұмыс істеуде. Алакөл ауданында қылмыс өршіп тұр. Өткен жылы алғашқы 90-да 50 қылмыстық іс тіркелген болатын. Биыл 3 айдың ішінде бұл көрсеткіш 18%-ға артып отыр. Аудандық прокуратураның мәліметінше қазір интернет алаяқтық белең алып тұр. Жыл басынан 9 факт тіркеліпті. Мамандар жеке адамға және меншікке қарсы қылмыстардың өсуіне байланысты ведомствоаралық кеңес өткізді. Қылмыс деңгейін азайтып, уәкілетті мемлекеттік органдардың іс-қимылын үйлестіру мақсатында жиында 3 мәселе қаралды. Алғашқысы
соңғы жылдары болған қылмыстардың шығу себебін анықтау, сондай-ақ зорлық-зомбылықтың алдын алуға байланысты профилактикалық шаралардың тиімділігін талдау. Жиналыс барысында бақылауды күшейту арқылы криминогендік жағдай тұрақтандыру мәселесі талқыланды. Қауіпсіздік қоғамды қалыптастыру жөніндегі тапсырмалар берілді. Алакөл аудан прокуратурасының бастамасымен аудан аумағында криминогендік жағдай бойынша, оның ішінде жеке адамға және жеке меншікке қарсы қылмыстардың өсуіне байланысты ведомство аралық кеңес өткізілді. Кеңес отырысында тұрмыстық зорлық-зомбылық, меншікке қарсы қылмыстар, жеке тұлға қарсы қылмыс, оның ішінде алаяқтыққа байланысты қылмыстардың өсуі басты мәселелердің бірі болып саналды. АҚШ-тың халқы бұрынғы президент Дональд Трамптың билікке қайта келуін қалайды. Бұл жөнінде Нью-Йорк Таймс баспасы Сиенкс колледжімен бірлесіп тұрғындар арасында сауалнама жүргізді. Нәтижесінде халықтың 43% Джо Байденге, 48% Дональд Трампқа дауыс беруге ниетті. Бұл көрсеткіштерге қарап сарапшылар сайлауда Трамп жеңуі әбден мүмкін деп болжап отыр. Әлемде тағы қандай өзгерістер бар, келесі топтамадан көрелік. Қазақстан мен Грузия арасындағы тауар айналымы жыл сайын өсіп жатыр. Былтыр ол 168%-ға артып, $735 миллион асты. Грузия Қазақстанға минерал сулар, газдалған сусындар, шарап, дәрі, жаңғақ, жеміс әкеледі. Ал біздің еліміз мұнай өнімдері, қара металл конструкциялары, қағаз бен кардон, азоттың айтқыштарын апарады. Сондай-ақ былтыр Қазақстаннан балмұздақ және тағам мұзы жеткізіле бастаған. Шикізат емес тауарлардың жылдық өсімі 43%-тен асты. Оңтүстік Корея президенті Юн Сок Ёль дәрігерлердің жаппай наразылығына қарамастан денсаулық сақтау саласындағы реформалардан бас тартпайтынын мәлімдеді. Өткен аптадан бері 9000-нан астам ординатор мен интерн жұмыстан шыққан немесе ереуілге байланысты келмеген. Мемлекет басшысы бұл шектен шығу деп бағалады. Енді шенеуніктер белсенділерді соттаймыз, түрмеге қамаймыз және медициналық қызмет ету лицензиясынан айырамыз деп қорқытып отыр. Кейбір ауруханалар науқас қабылдай алмай әлекке түсуде. Жалпы Оңтүстік Кореяда жан басына шаққанда дәрігер жетіспейді. Шерушілер медициналық мамандықта оқитын студенттер үшін квота көлемін екесе арттыруды талап етуде. 4-ші наурыз халықаралық семіздікпен күрес күні. Әлемде қазір артық салмақты адам саны 1 миллиардтан асып кеткен. Яғни жер бетіндегі әрбір 8-ші тұрғынның жүрегін май басқан. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының зерттеуінше 1990 жылдан бері толық ересектер қатары 2 есе өскен. Кейінгі кездері семіздік індетке айналғандай, өйткені жыл сайын әлемде артық салмақ салдарынан 2 миллион 800 мыңдай адам көз жұмады екен. Семіздіктің біздің аймаққа да қатысы бар. Орталық Азияда артық салмақтан ересек тұрғындардың шамамен 66%, ал балалардың 33% зардап шегеді. Әсіресе Қырғызстандағы жағдай алаңдатарлық деңгейде екен. Айырқалпақта ағайында балалар арасындағы семіздік 40%-ке жеткен. Мамандар мұны гаджеттермен байланыстырады. Кейінгі 30 жылда семіздік індет сияқты тез таралып жатыр. Бұл көрсеткіш әсіресе АҚШ, Қытай, сондай-ақ Тынық мұхиты және Оңтүстік Америка елдерінде өте жоғары. Мұның басты себебі тамақтануға байланысты. Қайта өңделетін тағам түрлері шамадан тыс көбейген. Оларда май, қан және тұз өте көп мөлшерде кездеседі. Әрі өте арзанға сатылады. Ал денсаулыққа пайдалы дұрыс тамақтың бағасы удай. Жаһан жаңалықтарын ғаламтор ақпараттары негізінде дайындаған Ернұр Медет, Жетісу арнасы. Поэзия құлагері, биыл ақиық ақын алаш қайраткері Ілияс Жансүгіровтің туғанына 130 жыл. Жер-жерде атаулы датаға орай тағылымдық шаралар жүріп жатыр. Жетісулық ақындарда дүбірлі тойға өз үлестерін қосып жатыр. Жыр жауһараты дәстүрлі поэзия сағаты бұл аптада ақын шығармаларына арналды. Оқушылар Ілияс Жансүгіровтің өлеңдерін нақшына келтіріп, мәнерлеп оқыды. Тыңдарман көңілін керемет күйге бөледі. Ақиық ақын шығармашылығы көп қырлы, алуан сырлы, сондықтан поэзия, проза, драма саласында еңбектенгендерін байқатты. Ұлы ақынның артына аманат етіп қалдырған ұлы мұраларын ұмытпау мақсатында ұйымдастырған. Жыр жауһарын осы атауын қойып, өзіміз нақтырақ айтқанда атын өзім қойдым. Бізде халық шығармашылық орталығы бар. Осы ақын жазушылармен, өнер адамдарымен тікелей байланыс жұмыс істейтін. Соның басшылығы қолдау көрсетіп, негізі жобаны сол кісілер мәдениет басқармасынан түскен бізге. Осындай ақындарға қолдау жасайтын бір жоба ашсақ деп, ұсынысымызды жақсы қабыл алып,
мәдениет басқармасының басшысының өзі тікелей қадағалап, тапсырма беріп, қолдау көрсетіп жатыр. Осы мен үшінші рет өткелі жатыр. Еркін форматта өткен мәдени шараға аймақтың жырсүйер қауымы, ақын жазушылар мен жас дарындар қатысты. Бұл кеш Жетісу өлкесіндегі есімі елге мәлім мәдениет пен әдебиет саласының майталмандарын үлгі ету, сондай-ақ жастардың поэзияға деген қызығушылығы мен құлшынысын арттырып, кітап оқуға шабыттандыру дейді ұйымдастырушылар. Шара барысында отты жырлар оқылып, әсем әндер шырқалды. Қазақ халқы жырға, өлеңге, поэзияға жақын. Лирикаға жақын. Оның Жетісу жерінде осындай үлкен шараның өтуі біздің осы жетісулық тамаша шыққан талантты жігіттерді, қыздарды өздерінің талантын ашу, көрсету болмақ. 130 жылдығына орай осындай шараны өткізіліп отырғанда өте заңды, өте орынды деп есептеймін. Өткен Жетісу гүптің орта есеппен 2000-нан аса өлеңдері барлығы осы қазақтың бүкіл жеріне тараған. Жыр жауқары атты поэзия сағаты әр бейсенбі сайын ұйымдастырылады. Аясында жас ақын жазушылар мен үлгі тұтар жетісулықтар мен жүздесуге мүмкіндік берілмек. Нұрай Базархан, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Жасынан байқары бардың ұлғайғанда айтары бар. Талдықорғандағы өнер мектебінде Талдықорған қаласының құрметті азаматы ұстаз сазгер Серікжамал Әжібековамен кездесу өтті. Жас өнерпаздардың талабын шыңдап, сан талантты үлкен сахнаға шығарған жанның еңбегі ерен. Жиналғандардың тағылымдық, тәлімдік мазмұны кештен түйгені көп болды. Ұстаз болу мәртебе, ал ән шығару талант. Серікжамал Әжібекова осы қос саланы қатар әрі сапалы алып жүр. Бүгінде 200-ге тарта әннің авторы. Тең жартысы патриоттық мазмұндағы шығармалар. Бір қатарын өзінің төл шәкірттері үлкен кіші сахнада орындап жүр. Мектебімізде ұйымдастырылып жатқан сыр сұхбат. Бұл жердегі ең басты кейіпкер өзіміздің мектептің зейнеткер мұғалімі. 200-ге жуықтай осы балалар әнін жазған, оның ішінде 100 шақтысы патриоттық әндер жазған. Қазақстан Республикасының құрметті ардагері, еңбек ардагері, көптеген шығармалары аспаптық орындауға да өңделіп, өзіміздің мектептік репертуарға енген. Соны енді насихаттау мақсатында өскіншек балаларымыз арғай жалғастырып, орындап, жол ашсын деген мақсатпенен өткізіліп отыр. Серікжамал Нүсіпқызы саналы ғұмырының 55 жылын мәдениет саласына сарп етті. Зейнетке шықса да өнерден алыс кеткісі жоқ. Өнер құмар балалар мен ата-аналарынан да өтініш көп. Өрендерді өз үйінде оқытып жүр. Қазіргі кезде 20-дан аса шәкірті бар. Ұстаздығы жемісті. Шәкірттері халықаралық республикалық байқауларда топ жарып жүр. Солардың бірі Рухия Байдүкенова. Ол Славян базарының гран-при иегері. Бұл енді шара республикалық білім министрлігінің аясында ән шуақ деген республикалық ән балалар әнінің челленджі болып жатыр екен. Қазақ тілінде айтылатын әндер. Соның аясында өтіп жатқан шара. Алдында жаңағы әлгі құр ән жіберіп, TikTok-қа түсіріп қана жібереді деген, бірақ біздің осы мектептің ұжымы осындай үлкен шара ұйымдастырып, осындай алғыс айту күніне байланыстырып, бүгін мен ойлаймын, өте жақсы өтті деп ойлаймын. Рахметімді айтамын, алғысымды айтамын, өте ризамын. Әлеуметтік желіде оқушылар арасында челлендж болып басталған іс-шара сыр сұхбат форматында жалғасты. Мұндай кездесулерден оқушылардың алары мол дейді ұйымдастырушылар. Өскелең ұрпақ белгілі тұлғалардың өнеге өсиетімен өмірлік оң бағыт бағдар алады. Еркебұлан Жақыбай, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы.
Талдықорғанда Жетісу виртуоздар ансамблінің және шекті квартетінің ұйымдастыруымен концерт өтті. Мерекелік шара халықаралық әйелдер күніне арналды. Аналардың құрметіне ұйымдастырылған кештің ерекшелігі бірыңғай музыкалық аспаптардың сүйемелдеуімен өтті. Көрермендер сүйсіне тыңдап, әдемі кештің куәсі болды. Айта кетейік, Жетісу виртуоздар ансамблі жастардан құрылған. Топта аспаптың құлағында ойнайтын 15 виртуоз бар. Биыл Жетісу облысы әкімінің қолдауымен ұжымға тағы 5 штаттық бірлік берілді. Облыс әкімінің көмегімен штат берілді. Сонымен қазір біз ансамбльді күшейтіп отырмыз. Жақсы концерттерге. Жақын арада бізде республикалық конкурс болды. Бұлар екінші орын алып, лауреат атанды. Қазір үлкен концерттерге, үлкен іс-шараларға қатысып жүрген коллектив. Футболдан Премьер Лига командалары арасындағы Қазақстан чемпионаты басталды. Биылғы маусымда 13 ұжым бақ сынайды. Бірінші тур қорытындысы бойынша Шымкенттің Ордабасы топ бастады. Қазақстан Премьер Лигасының маусым ашар ойыны Астана мен Жеңіс командалары арасында өтті. Елордалық дербидің өзара кездесу қызықты болды. Тәжірибесі мол Астана жоғары топқа биыл қосылған Жеңіс ұжымын қиындықсыз жеңді. Қорытынды есеп 2-0. Ел чемпионы Шымкенттің Ордабасы Шахтер қақпасына жауапсыз 5 топ салды. Ақтөбе Қайсардан басым түсті. Семейдің Елімай мен Атырау арасындағы матчта есеп ашылмады. Биылғы Суперкубоктың иегері Тобыл Тұранды 2-0 есебімен ұтты. Ал Жетісу Ақсу клубымен жолығуы тиіс еді. Алайда Павлодар облысының командасы қаржылық мәселелерге байланысты ел чемпионатына қатысудан бас тартқан. Айта кетейік, Талдықорғандық ұжымды биыл Қайрат Нұрдәулетов жаттықтырады. Жетісудың ойыншылары биыл 80%-ға өзгерген. Ресей, Беларусь, Бразилия, Украина, Грузиядан легионерлер алынған. Сонымен қатар 5 жергілікті футболшы өнер көрсетпек. Екінші турда Жетісу Астанаға қарсы ойнайды. Бұл кездесу ертең Алматыда өтеді. Жарқын Нұрланұлы, Жетісу телеарнасы. Редакциямызға келіп түскен жаңалықтар легі осындай, арнамыздан алыстамаңыз.